төтенше жағдай режимі он бірінші мамырға дейін ұзартылды бұл туралы президент қасым жомарт тоқаев халыққа үндеуінде айтты сонымен бірге мемлекеттік комиссия карантин талабын жеңілдетеді алдымен өнеркәсіп кәсіпорны құрылыс жол құрылысы және көлік компаниялары банктер және халыққа қызмет көрсету орталықтары жұмысқа кіріседі оқшаулану кезінде ата анаға кішкентай балаларымен төрт қабырғаға қамалып отыру оңай емес мемлекеттік комиссия әкімдіктермен бірлесе аулаларды және ойын алаңдарын ашу мәселесін ойластыруы тиіс әрине алдымен барлық санитарлық нормамен санитарлық қауіпсіздік талабы қатаң сақталуы шарт карантин режимін біртіндеп жеңілдету дегеніміз өзіміз үйренген күнделікті тіршілікке қайта оралу емес екенін ұғынған жөн ойын сауық және сауда орталығы кинотеатр ресторандар саябақтар мен адам көп жиналатын басқа да орындар әзірге жабық болады жоғары оқу орындары колледждер мектептер қашықтан оқытуды жалғастыра береді деді мемлекет басшысы үндеуінде